алматыда жаттығу басталатын. Жаңағы сондай тәртіп болды, расписаниемді солай. Мына алтыда бастап, мына ана институттен бері осы өрге қарай жүгіріп шығамыз. Жүгіреміз де былай қарай, мына еңіске қазір көрсетем, еңіске қарай түсіп, содан қайтадан қайтып келеміз жүгіріп. Екі айналым, иә? Иә, барып қайтып келеміз ғой жаңағы. Өзінің белгілеп қойған жері бар, соны жүгіріп шығып барып қайтамыз. Өзі көріп тұрсыңдар ғой қандай өр. Өр еңіс, өр еңіс, мына жаққа қарай еңіс, бері қарай өр болып келеді. Содан балалар жақсы мықты шынықты деп ойлаймын. Жаңа таңғы алтыда тұрады, ол кезде тура солай қойылған тәртіп. Шәкіртіңіз қазір самбодан әлем чемпионы Ербол Алдухан өзінің бір сұхбатында айтқан болатын, жарға еңіске өрге жүгіріп түсеміз деп. Бұл сіздің методикаңыз болып тұр ғой? Енді сол бізде өзіміз көргеніміз істейміз ғой, жаңағы бапкерімізден үйренген әдістің біреуі деп ойлаймын. Сол кейін жаңағы өзімнің шәкіртіме де қолдандым, сол өрге жүгірту, еңіске өрге жүгірту деген. Мына баланың жаңағы аяқ күш бел күштеріне, аяқтарына көп салмақ түседі, жаңағы соның күшін дамытады деп есептеймін өзім. Еркін Қожахметов, Бақыт Қоқысбеков негізін қалаған Қоянкөз самбо мектебінің түлегі. Танымал бапкер қазір шәкірттерінің шеберлігін кезінде өзі көрген әдіс тәсілдері бойынша шыңдап жатыр. Ол палуандарды дайындаудың ең үздік заманауи әдістеріне жүгінеді. Ербол Алдухан Ділдәш Құрышбаевадай жастарға білген түйгенін үйретіп, жетістіктерге бірге жетіп келеді. Негізі осы Қоянкөз ауылының тумасымыз. Бізде жас кезімізде, кішкентай кезімізде осы күрес үйірмесіне келіп, өзімнің ең бапкерім осы самбо күресін осы ауылға алып келген кісі, Бақыт Жақетұлы. Осы кісінің қол астында бала күнімізден жаттықтық. Осы мына қазір залды көрсетем, осы залда жаттығып, мына өзімізбен бірге жаттыққан жігіттер осы жерде. Өзіміздің оқушыларымыз бар арасында. Ең енді ең бірінші осы жерде шоқтығы биік деп айта аламын. Осы балалардың еліктеуіне жаңағы Себеп болған мына Жетпісбаев Берік деген бауырымыз жастар арасында самбо күресінен әлем чемпионы болып осы жігіттің бастауымен басталды. Жол ашылды, иә? Жол ашылды осы. Мына Қашаған Мержан деген жігіт екеуі қатар шықты, осы әлем чемпионы болды. Ересектер арасында әлем чемпионы, қола жүлдегері, Азия чемпионы болды. Осы жігіт бастады, одан кейін міне өзіміздің енді кезінде бір залда Азамат Мұханов, міне қазіргі әлем чемпионы самбо күресін 2010 жылғы, өзімнің ең алғаш шәкіртім, 2 жыл осы күрес әліппесін үйретіп осы жігітке 3 жылдай менде дайындалды. Кейін әлем чемпионы болды дзюдо күресінен, жаңағы ересектер арасында әлем чемпионатының күміс жүлдегері, Қазақстан Республикасының жастардың аға жаттықтырушы болып қызмет етіп жатыр. Енді мына жерде өзіммен бірге құрдастарым, иә, бірге бауырларымыз, інілеріміз бірге күрескен. Енді ішінде міне ең бірінші міне Қалиев Бәлжен Жаханұлы. Осы жігіт мына Сембек Болат екеуі спартакиадада жүлдегер болған. Жаңа Бақыт ағамыздың ең алғашқы шәкірттері, одан кейін біз, одан кейін міне жаңағы жігіттер. Енді мен өзім бірге тайғылындай тесіп өскен спорт шебері, мына ең бірінші союз кезінде Нұрбеков Жұмажан и мына Сембеков Мұрат екеуі менің өзім класстасым, бірге үшеуміз жаттықтық. Мына жерде міне ағамыздың өзім сүретін тұр. Ондай болса залыңызға өтейік. Мына енді қазір асхана болып кетті. Дәл осы жер бұрын зал болған. Аха, осы жерде күрес залы болды. Жаңа ағайымыз, Бақыт ағайымыз осы жерде бізді жаттықтырды. Ол кезде мына жер бір бастауыш сынып мұғалімді әгі оқушылар оқитын жер болған міне. Мына жақ қана зал болған ғой, көрсең. Міне шағын. Мына жерде турник болған. Ана есік ана жерден болған, мына жерде де. Тура осы жерде ғана дайындаламыз. Бірақ тура осы жерден жаңағы мықты-мықты палуандар, жаңа айтып кеттім ғой, осы жерден шықты ғой. Осындай алақандай залда ешқандай жаңағы қазіргідей душ, ешқандай условия жоқ. Тура осы залда шықты, қазір асхана болып кетті, зал
қазір дәл осы залдан кезінде Бақыт Қоқысбеков ағамыз Берік Жетпісбаев, Мейіржан Қашаған секілді Азия әлем чемпионы бағындырған балуандарды шығарды. Еркін Қожа Ахметов те осы жерде алғаш самбоның қыр-сырын үйреніп, қазір міне елімізге еліміздің атын шығарып атқан спортшылар дайындады. Барлығы тарихы міне осы кішкентай ғана шағын залдан басталды. Алақандай залдан. Қазір міне көріп отырсыздар асхана. Еркін Базарбекұлы уақыт тауып, үнемі ауылына барып тұрады. Жай ғана барып қайтпай, жастармен кездесіп, ақыл кеңестерін айтады. Қоянкөздік балуандарға шеберлік сабағын өткізеді. Әлі қарап отырыңдар. Қазір алдыға қарай қырқа шалу әдісін көрсетеміз. Соған жұмыс жасаймыз, е? Ең бірінші әдіс неден басталады, балалар? Бірінші, захват алу керек, ұстау керек. Одан кейін орында жасамай жүргізіп барып, өзің қолмен тартып барып, приемға әдіске кіру керек. Міне қазір көрсетеміз. Мысалы, міне жүргіздің, өзіңе тартып барасың да, аяқты 180 градус бұрылып, аяқты қою керек. Міне бір, екі кетті. Тартасың, алдыға қарай тастаймыз. Түсінікті ме? Тағы да бір қайталаймыз, қарындар. Жүргіздіге и құрамыз тағы да. Жастардың шеберлігін шыңдап, жігерін жанып отыру өте маңызды дейді білікті бапкер. Спортшының арманы қандай болатыны, алдына қандай мақсат қоятыны. Оған жақсы таныс. Өйткені Еркін Қожа Ахметов өз де кезінде осы ауылда ер жетіп, осы өрендерде алғашқы қадамын жасады. Талпынды және алдына мақсат қою үйренді. Бақыт ағамыз самбо күресін ашып, осы алдыңғы аға буындары дайындалып, біз де енді келіп күреске қатысайық деп келдік. Осы жаңа көрсеткен залым ғой, мына зал емес, ол кезде бұл зал жоқ. Сол жерге, мысалы, бір класта 12, 13, 15 бала болса, бәріміз жазылатынбыз. Соның ішінде енді шыда ұшының енді қатал болды да, тәртіпке, тәртіп қатал, жаңағы соған шыдағандар. Әр кластан сол 2-3 жігіттен ғана қалады ғой, 2-3 бала. Ол самбомен 18-19 жасына дейін айналысыпты. Облыста талай жыл ешкімге дес берген жоқ. Өз салмағында біраз уақыт бойы бірінші нөмірлі палуан болды. Спорт шеберлігіне үміткер дәрежесіне дейін барды. Сөйтіп 1998 жылы туған ауылында бапкерлікке бет бұрыпты. Сол кезде тәлімін алған алғашқы шәкірттері қатарында самбодан әлем чемпионы Азамат Мұқанов та болды. Азамат Мұқанов дегенді елдің бәрі бүкіл қазақ біледі деп ойлаймын. Бүкіл әлем біледі. Сол буында сол бала келіп, мен бір 2-3 жыл күресін әліппесін үйретіп, облыс көлеміне дейін жаңа дайындаған бала, сол кейін самбо күресінен әлем чемпионы болды, ересектер арасында. Жасөспірімдер арасында әлем чемпионы болды. Кейін сол самбодан әлем чемпионы болғаннан кейін дзюдоға ауысып, өздерің білесіңдер, әлем чемпионы күміс жүлдегері болды. Енді ондай атақ дәреже екінің бірі маңдайына жазылмайды. Қоянкөздік бапкер 2006 жылдан Сарыөзектегі спорт мектебінің палуандарын баулады. Онда да талантты балалармен жұмыс істеп, шеберліктерін шыңдады. Бұл қатарда бабымен бағы қатар шапқан Ербол Алдухан, Ділдәш Құрышбаевалардың есімін ерекше атап өтуге болады. Ербол Алдухан самбодан Азия біріншілігінің жеңімпазы. Ділдәш Құрышбаеваға да сарыұрлықта әзірше қарсылас шақ келмей тұр. Қос палуан жуырда Семейде өткен ел біріншілігінде қола жүлдені қанжығаларына байлады. Алдухан, Ербол халықаралық дәрежедегі спорт шебері екеуі. Енді басқа да жас буындар өсіп келатыр. Қазір енді ең атақ даңқы шарықтап тұрған сол Ділдәш пен Ербол болып тұр ғой. Енді биыл ғана 98 жылға туылған Қазақстан ересектер арасында Қазақстан чемпионатында Қуатай Арнұр деген баламыз чемпион болып әлем чемпионатына Азия чемпионатын жолдама алды. Өзімнің қазіргі жаттықтырып жүрген оқушыларым жоғарғы спорт шеберлік мектебінде дайындаймыз сол балаларды. Мұндағы өрендер алдыңғы аға буынның жетістігін қайталасақ дейді. Жаттығудан қалмай, бапкердің ақыл кеңесімен шеберліктерін шыңдап жатыр. Еркін Базарбекұлының шеберлік сабағынан өзіме көптеген пайдалы дүниелерді түйіп алдым дейді Еламан Төлепберген. Жас спортшының арманы Қоянкөзден шыққан мықтылармен бір қатарда тұру. Енді Еркін ағамыз күнде бізге келіп жаттығу жасатады. Көп бапкер, жақсы бапкер. Осы жерлерден көп чемпиондарды шығарды. Көп әдістер үйретті, бәрін үйрендік. Қазақстанның чемпионы болдым ба. Солай армандай. Енді осы жалда
жаттығу жасап, бұйыртса шығамыз деген ойдан чемпион болды. Қазір қоян көздің балаларын Мұхит Шымбаев баптайды. Самбомен қатар жапон күресі дзюдоны да үйретіп жатыр. Спорттағы алғашқы қадамдар Еркін Қожа Ахметовпен бірге бастапты. Бұл жерден әлі де болсын мықтылар шығаруға күш салуда. Мен де осы балалармен қазір жұмыс істеп жатырмын. Бұйыртса енді шығарамыз. Ағалардың артынан ілесер, ебір мықтылар деп ойлаймыз. Жұмыс істесе еңбек етсең бәрі болады ғой. Оның үстіне бізде өз күрес өте дамыған біздің қоян көз ауылында. Самбо күрес. Енді қазір жүрдіңмен айналысып жатырмыз ақындап. Балалардың деңгейіне білікті бапкердің көңілі толды. Еркін Базарбекұлы жалпы қоян көзден жаман палуан шықпайтынына сенімді. Бұлай жақсы. Талдықорғанда да жаңағы жарыста да кездесіп қаламыз. Балалардың талабы жақсы. Енді сенімдеміз, бұл жерден де шығады ғой, енді алтын дәлге шыққан жерден қаз дейді ғой. Әр үйде мынандай бір радио болатын. Ол кезде гимн ойнайды сағат 6-да. Соның түбіне жатасың, енді таңғы 6-да гимн ойнағанда ұйқылай отырамыз да, жаңағы жүгіріп кеп осы өшірге кеп жаңағы ағайымыз дайындайды. Жаңа турнике тартыламыз, ан жерде жаңа жүгіт дейді ғой, камерадан жасап аламыз жүгіттарды. Соны тартамыз, соны приемдар қайталаймыз, ол кезде залға барып дайындалмаймыз. Тек қана бір сағат осы жерде далада қыс болсын, жаңа жаңбыр жауып тұр ма, қарамайды ол кісіге. Сондай болатын, талабы күшті кісі болды. Жаңа содан кейін де мықты палуандар шықты ғой деп есептеймін. Фундаменті дейді ғой, фундамент күшті болды. Сол осында келіп турнике жаңа подходпен тартыламыз ғой. Мен өзіміз енді көріп тұрсыңдар, бойымыз шамалы. Ол кезде кішкентай болып, мен тартылатын турнигім осы болатын. Осыған тартыламын, әлі бар екен. Мынаған кішкене бой ұзындар секіріп шығып тартылады. Жаңағы подходпен 20-дан деп мысалы 3 рет подход тартыл дейді. Соны тартылуын керек қой, өзі қарап тұрады мына жерде. Жаңа тренеріміз. Тартылмасаң жаңа өзің бір жазалайтын нелер болады. Чыбықтары. Ақын тұрғысы ма? Иә, түртіп қояды, қамшылайды ғой. Соны тартыласың, соны жаңа айына бір рет не алып тұрады жаңағы. Нәтижесін қанша тартылады. Осы жерде балалық шағымыз осы жерде өтті ғой, жүгірдік. Енді ол кезде еті сүйегі менікі, еті сенікі деп береді ғой. Ол кездегі ата-аналар да солай болатын. Қазіргі білмеймін енді, қазіргі балалар кішкене жұмсақтау болып келеді ғой. Бұрынғылар ол сен айтылды ма істеуің керек қой болды. Ол жүгірмей қалып, жаңбыр жауып қалды, қар жауып қалды деген әңгіме ол кезде болмайтын. Әлі ұмытпаған шығарсыз, белтемірде тартылды. Көрсетіп тартылар, мен мынаған шықпаймын, мынаған шығайын енді секіріп. Иә, мына. Қазір енді 15 рет тартыламыз ғой. Күнде енді балалармен бірге болғаннан кейін жаттығуды да жасап қоямыз. Еркін ағай туралы айтсақ, таң айтуға болады. Осы менің алғашқы бапкерім, осы қоян көзде осы зал деп жаңағы көрсетіп жатыр ғой. Сол жерде алғашқы бапкерім болған осы Қожа Ахметов Еркін ағай болған. Маған осы айтады ғой, қара жамбас дейді ғой. Қара жамбасты үйреткен осы кісі болған. Мектепке барған уақыттан бастап әкемнің осындай тренер болып жүргенін бәрін көріп отырық қой. Сол әкем өз спортқа жетектеп алып келіп, өз үйретіп, жаңа тәрбиесін беріп, барлық жағынан үлкенді сыйлау, кішіге құрмет, жаңа спорт жағынан да талай жетістіктерге осы әкемнің арқасында жеттім. Енді Азия мерір ұтпасам да Қазақстан чемпионатын ұттым. Сол енді әкемнің арқасы соның бәрі. Басқа шәкірттеріне қалай қарады, маған да тура солай қарады. Өзім балам деп елден былай бөлген жоқ. Жары Гүлзира Көдебаеваның айтуынша, бапкер балаларына, жалпы отбасына ерекше мейірімді. Жұмыстағы көңіл күйді үйге ешқашан әкелген емес. Еркін Базарбекұлы екі ұлы мен екі қызына да бірдей қамқор әке. Олар әркез әкесімен ақылдасып, оның кеңесіне құлақ түреді. Еркелетеді де, әңгіме де айтамыз балалармен отырып тамақ ішкенде. Енді бапкер болу оңай емес. Енді сол осы кісінің артында жүрміз, спортсмендердің әйтеуір тілеуін тілеп, осы кісінің арқасы
осы балаларымыз өстіп шығып, осы мына медальдердің арқасында жүрміз міне. Осыларды құрметтейміз, басқа затымызды айтып құрметтемесек те. Жолдасым осы балалардың анасы, сол кісінің тәрбиесінде ғой. Бірақ енді өзіміз әкелік тәрбиемізді беріп жатырмыз деп ойлаймын. Жаңағы өзіміз талап қоя білеміз. Балалар енді спортшы болғаннан кейін бәрін тәртіпке, тазалыққа, өтірік айтпауға сондайға тәрбиелейміз. Енді сабақта да жаңағы оқуында көңіл бөлеміз. Қоянкөздік бапкер Ербол Алдухан мен әлем біріншілігінде топ жаруды мақсат етіп отыр. Айтуынша, шәкіртінің де құлшынысы ерекше екен. Енді арманымыз екі рет Азияны самбо қазақ күресін қатар алып жүр қазір. Енді бір әлем чемпионы болу керек болып тұр. Соған еңбек етіп жатырмыз. Енді балаңды ой сол әлем чемпионы болып, бірақ тоқтаймын дейді ғой. Енді сол арманына жету үшін ерінбей еңбек етеміз деп ойлаймын. Білікті бапкер еліне адал қызмет етіп, еңбек сіңірген жаттықтырушы атағын алуды да ойлайды. Еркін Базарбекұлының бұдан басқа да арман мақсаттары баршылық. Қоянкөздің палуандарына сәттілік тілейміз.